хабарым жалғастырамыз Бас қазақстан облысында ресейден жайыққа бұйылда су аз келуі мүмкін экология геология және табиғи ресурстар вице министрінің айтуынша өзен суының деңгейі соңғы 5 жылда күрт төмендеді жайық суының 70% ерген қар суымен толығады ал тасқын судың дені екелдің су қоймаларында жиналады жағдайды жақсарту үшін 2020 мың жиырмасыншы жылы ортақ жол қол қойылып кейін бадарлама бекітілді осы құжаттардың аясында зерттеулер жасалып гидротехникалық құрылғыларды қалпына келтіру шаралары қабылданды Бұл киров шежін су арнасын қалпына келтіруге 1,5 миллиард еділден су алу үшін 516 миллиард Жалпақтал су қоймасы құрылысының құжаттамасын жасауға 39 миллион киров су қоймасын қалпына келтіруді бастауға 800 миллион яғни су тапшылығын алдын алу шараларына барлығына 7,5 миллиард теңге бөлінеді